қаншама пайдалы нысанның орнына бір қаланың ішінде күнне 2000-дай адамды әрі-бері таситын көлік үшін миллиардтар шығыны жалғаса беретін сыңайлы. Президенттің өзі осылай сыңғалған Нұрсұлтан қаласындағы ЛРТ жобасына қатысты бүгін елорда әкімі Алтай Көлгінов қала ішінде жолаушы тасымалдайтын трамвайдың құрылысын аяқсыз қалдырмаймыз деп мәлімдеді. Ал экономистер болса, бұл жоба пайда келудің орнына қып-қызыл шығынға батырады дейді. Солтүстіктің аймақтарды газдандыру үшін 1,5 миллиард доллар керек. Ал мына 26 шақырым трамвай салу үшін 2 миллиард доллар керек болып тұр. Ал ол не деген масқара? ЛРТ жобасына қатысты мамандардың ортақ пікірі осыған саяды. Қыруар қар жұмсалып жатыр, ал қазынаға пайдасы қаншалықты болары белгісіз. Апта басындағы үкіметтің кеңейтілген отырысында президенттің өзі осы жобаның өзін-өзі ақтайтынына күмән келтірген болатын. По данным Акимата, прогнозируемый поток составит 146 тысяч человек в сутки. Әкімдіктің мәліметтері бойынша тәулігіне 146 мың адамды тасымалдау жоспарланып отыр екен. Ал дәл қазіргі таңда әуежай мен жаңа вокзал арасындағы жолаушылар ағыны 2 мың адам ғана. Сонда осы көрсеткішті 70 есеге қалай ұлғайтпақшыздар? Түсіне алар емеспін. Бұл үнемі субсидия талап етіп үкіметтің бас ауруына айналатын, өз-өзін ақтамайтын жоба болуы мүмкін. Неокупаемый проект повлечет постоянное получение субсидий и ляжет бременем на правительство, на государство в целом. Бұған дейінде бұл жобаны сынап келген сарапшылар дәл қазіргі жағдайда қарызға одан әрі батпау жағын ойлау керек дейді. Менің ойымша бұл жобаны бүгінгі таңда біз тоқтатуымыз керек. Ана шығындарын түгел есептеп, бұл шешімді қабылдаған чиновниктердің мойларына іліп қоюымыз керек. Соттың шешімі осы болу керек. Болды. Алайда бас қаланың әкімі ЛРТ құрылысын тоқтатқысы келмейтінін ашық айтты. Бүгін елорда мәслихатының алдында баяндама жасаған Алтай Көлгінов инвестор іздеп жатырмыз деді. Жабылып жатқан Астана банкінің шотында жатқан 100 миллиард теңгені шешіп алуға тырысып жатыр екен. Енді банк білесіз ғой, банкті жағдайы бітті. Енді қазір соны қайтаратын, ол жерде енді кредиторлар, дебиторлар көп. Соның ішінде Астана ЛРТ біздің бақылауымызда тұр. Оны қайтару біздің міндетіміз. Шенеуніктер жалғыз рельсті көлік жолының құрылысын аяқтау үшін 1,5 миллиард доллар керек деп отыр. Теңгеге шаққанда 575 миллиард шамасында болады екен. Экономистер осыншама қыруар қаражатты бермес бұрын кезгілген инвестор мемлекеттік кепілдік сұрайды дейді. Яғни жоба пайда әкелмеген жағдайда инвестордың алашағы бюджеттен төленеді деген сөз. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.